Маңғыстауда өлген аққулардың саны 1200-ге жуықтады. Бір апта бұрын зерттеу жүргізген мамандар бәрі құс тұмауынан қырылды деген қорытындыға келді. Өлекселердің 90% жас аққулар, олар ортаға әлі бейімделмеген және иммунитеттері әлсіз дейді табиғат инспекторлары. Сондықтан құс тұмауынан қырылып қалған. Бүгінгі таңда өлексе саны 1198-ге жетті. Оның 1122-сі Қаракөл аумағынан табылса, 69 құс Құрық ауылынан, ал 7-і Ақтаудағы теңіз жағасынан шықты. Мамандар қазір өлген аққулар саны күн сайын азая бастағанын айтады. Бұған дейін күніне 100 бас аққудың өлексесін тапса, қазір бұл көрсеткіш сиреген. Өлген аққу құстардың саны азайды. Қазір күнделікті анықтау кезінде күніне 12-15 бас шамасында аққу құстардың өлімі тіркеліп отыр. Күнделікті сол Қаракөл көлін бақылау кезінде осы жалпы аққу құстарының жағдайы жақсы. Яғни бір жерден екінші жерге ұшып келіп, ұшып кету, сол көлдің аумағынан өз жем қоректерін тауып отырғандығын біз байқап отырмыз.